Шымкент қаласында жыл басынан бері коронавирус жұқтырған 36578 тұрғын анықталды. 35408 науқас емделіп шыққан. Өкінішке орай 1260 адам қайтыс болды. Бүгінде 68 науқас емделіп жатыр. Оның ішінде стационарда 61, ал 7 науқас үй жағдайында амбулаторлық ем қабылдауда. Бұл туралы денсаулық сақтау басқармасының басшысы баспасөз мәслихатында айтты. Бүгінгі күні вакциналы бойынша тиісті контингенттің бірінші компонентпен 99,1%, екінші компонентпен 94,7% вакцинацияланды. Шымкент қаласына Pfizer вакцинасының 46800 дозасы келді. Ағымдағы жылдың 15-ші қарашасынан бастап 12-18 жасқа дейінгі балалар, жүкті және бала емізетін әйелдерді вакцинациялау басталды. Кешегі таңда бізде 8 жағдай тіркеліп отырып, COVID-19 жұқтырған соның ішінде 7-уі симптомды, 1-уі симптомсыз. Қазір таңда бізде COVID-19 жұқтырып ауруханада жатқан науқастардың саны 61 адам. Жансақтау бөлімінде бізде таңертен 11 адам жатқан еді. Мен ол туралы өзім әлеуметтік желіме жариялап үлгергенімше, тағы бір адам түсті. Қазір таңда 12 адам жатыр. Дәріханаларды қоса есептегенде Шымкент қаласында бар дене қызуын төмендететін дәрілер 1,261,000 науқасқа. Вирусқа қарсы препараттар 217675 науқасқа, антибиотиктер 113801 науқасқа, гормоналды препараттар 53192 науқасты емдеп шығуға жетеді. Тұрақтандыру қоры арқылы қаржы қаралған қаланың медициналық ұйымдарында COVID-19 індетіне қарсы 2 айлық дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар қоры бар. Күні бүгін таңда біз 10000-нан аса Pfizer вакцинасын жасадық, 12000-нан аса біз ревакцинацияны жасап қойдық. Өте маңызды ақпараттың бірі, құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, егер де сіздерге вакцинаның бірінші және екінші компонентін салып, және де екінші компонентінен кейін 6 ай өтсе, ондай жағдайда сіздер өз емханаларыңызға, немесе кез келген өзіңізге жақын емханаға барып, ревакцинациядан өтсеңіздер болады. Қала әкімдігі жанынан ашылған колл-центр тәулік бойы жұмыс жасауда. Қаладағы бизнес субъектілері үшін ашық жобасы іске енгізілді. Қазіргі таңда 8915 бизнес субъектілері жобаға қосылды. Бизнес субъектілеріне келушілердің статусын анықтау барысында 2138 қызыл және 736 сары мәртебелі азаматтар анықталды. Гүлмира Оңласбекова, Нұркен Жалбиев, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.